Қазақстан сияқты бай да бақуатты елде балалар емдей алмай өліп жатыр. Ана шеттей балаларға тамақ беру керек қой. Оларға киім керек емес пе? Бұл ашшы болса да шындық қой. Анау оңбаған өзінше болып кеше шығып еді партия ашамын деп. Қане ашқан партияны? Сен алаш деп едің. Алаш сияқты неге барып түрмеге отырмадың? Неге өлімге бармадың? Өзің жөнде басын. Бізге ақыл айтатындай соғырша кім ол деп ақырын сыбырлап айтып жатыр. Сенің қолыңнан түк келмейтінін сол кезде ғана түсінесің. Армысың достым? Бұл видео сенің санаңда кереметтей жарылыс жасап, сенің өміріңді күрт өзгертетін видео болады. 2013 жылдары Американың атақты бір жазушысы David Wong деген. Алты ашшы шындық деген бір мақала жазған. Сол кезде енді кереметте бір екі күннің ішінде 300 мыңнан астам лайк, 8 мыңнан астам комментарий жинаған екен. Бұл мақалада ол адамдарға ұнамайтын, көп адамдарға қарсылық туғызатын, реніш туғызатын нәрселер, ал кейбір адамдарға бұл шынымен бізді өзгертетін, бұл шындықты айтып жатыр. Бұны қабылдау керек деген бір ойлар туғызған. Егер де сенің өміріңде бәрі керемет болса, денсаулығың мықты, адамдармен қарым-қатынасың жақсы, кәсібің өрге дамып жатыр, көңіл күйің 10 балда жарқырап жүрсең, онда бұл видеоны көрмей-ақ қойсаң болады. Ал егер ондай адаммын десең, сен өміріңдегі кереметте бір адамдарды таңғалдыратындай, адамдарды риза қылатындай 5 факт келтіріп көрші. Ондай факты келтіре алмайсың ба? Онда кеттік, қараймыз. Сені өзгертетін өмірдегі 6 ащы шындық. Шындық деген шынымен ашты болады ғой. Бірақ оның бізге зияны тәтті нәрсеге қарағанда әлде қайда көп. Солай ма? Сонымен кеттік. Бірінші ащы шындық. Бұл ғаламды сені не нәрсе алады? Сол ғана қызықтырады. Мысал айталық. Сіздің достарыңыз бір үлкен бір саяхатқа кетіп бара жатыр. Шым-шытырық оқиға толы саяхатқа кетіп бара жатыр. Соған өздерінің тобын, жасағын құруда. Қазіргі заманда команда деп айтады ғой. Соған сен естіп қалдың, мен де жазылайын деп барсаң, олар адамдарды тіркеп жатыр екен. Сен барасың, сен барасың, сен барасың деп. Соңын бір уақытта сен айтасың, а мен де ала кетесіңдер ме деп. Олар айтады, сен қолыңнан не келеді? Көлік жөндей аласың ба? Жоқ, жөндей алмаймын. Керемет, мықты тамақ пісіріп бере аласың ба? Жоқ, оны да жасай алмаймын. Енді егер жолда біреу ауырып бірден көп қоса, емдей аласың ба? Жоқ. Барған кезде балық ұстай аласың ба? Тамақ жасай аласың ба? Жоқ, ол қолынан келмейді. Тағы да сондай сенің қажет бір машықтарды сұрайды, сен қолынан келмесе, олар саған айтады, жоқ айналайын, сен бармайсың, қажетің жоқ деп. Сол кезде сен ренжи бастайсың, е жігіттер, болды ғой енді бәрі сонымен есептеле ме? Мен есесіне мен жақсы адаммын, мен өтірік айтпаймын, менің жүрегім таза, мен ниетім адал. Сонда олар айтады, айналайын, жақсы адам ол мамандық емес, ренжіме, сені алмаймыз, бізде орын шектеулі. Сен қатты ренжи бастайсың. Сонда немене бәрі? Менің адалдығым, достығым, шын пейілімнің бәрі ештеңе керек жоқ болғаны ма? Я, оның бәрі керек. Бірақ сенің қолыңнан бір нәрсе келсе ғане, адамдарға тигізетін бір пайдан болса ғане. Екінші, мысалы, сенің достарың жиналып та, мектепте бірге оққан достарың мүмкін. Мүмкін университетте бірге оққан достарың бір компания құра бастады. Жаңадан бір айталық, бір үлкен ресторан ашып жатыр ма, жоқ бір болмаса бір өндіріс орнын ашып жатыр ма, ашып жатыр. Сен естіп қалдың. Соңы келесің, олар жиналыс жасап жатыр. Марат, сен алайық, сен мықты маркетологсың, реклама жасап бересің, Серік видео түсіріп береді дегендей. Шалқар керемет білім қуған адам, ол бухгалтерия, экономиканы жүргізеді, бухгалтер, оны алайық дейді. Тағы біреуді алып жатыр. Біреу бір маркетинг жағын жүргізеді, біреу интернет жүргізеді, SMM жүргізеді деген сияқты. Сен отырып айтасың, ал жігіттер, менше ол айтады, сенің қолынан не келеді? Сол кезде сен ештеңе айта алмайсың нақты, қолынан не келетінін. Бұл кәсіпке дамыту үшін сен сыртта қалып бара жатсың. Бәрі жиналып, кәсіпті бастайтын уақытын, алатын кеңсені талқылап жатыр, істейтін жұмыстарын талқылап жатыр. sen otursun so'ng aytasan, "Ey jigitler, men de bir keregine jaraytın çıkarım, endi qancha yıl birga jurdik qo, do'stmiz qo'y. Men qayda qaldım?" Сол кезде айтады, "Endi sen bilmaymiz sаған не ұсынарымызды." Айтасың, "Ей жігіттер, мен ешқайсыларын ұятқа қалдырғам жоқпын, ешқайсыларын алдағам жоқпын. Мен тазамын, ниетім таза, өтірік айтпаймын. Я оның бәрі жақсы. Бірақ сен бір нәрсе істеу керексің ғой. Біз саған қалай артық жалақы төлейміз?" дейді, сені шығарып тастайды. Олар қызу қайнап алға қарай бірдеңе істеп жатыр, сен сүмірейіп үйге кеттің. Қатты ренжидің оларға. Адам емес, анау Нұрланда мен жайлы бір ауыз сөз айтпады ғой, ала салайық деп айтпады ғой. Ана Қайнарбекте төмен қарап отырып алды. Еркебұлан тіпті маған менсінбей қарады. Сонда бұлар немене? Бәрін ақшаға байлап қойған ба? Сонда адамгершілік деген қайда, ұят деген қайда, шын пейіл деген қайда деп ренжисің. Ал шындығын айтқан кезде бұл өмір, бұл күнделікті өмір. Бұл әлем жаңағы сенің саяхатқа кетейін деп жатқан достарың, бұл әлем жаңағы сенің бизнес ашайын деп жиналып жатқан достарың, ал сен сол қажет қылмай тастаған достысың. Қазір бір сәт көз алдыңа елестетіп көрші, күнделікті өмір осылай. Сен бұл әлемге қолыңнан не келеді, қандай пайда келтіре аласың, сонымен ғана қажетің бар. Басқадай сенің қажетің жоқ. Тіпті ең жақын адамдарыңа да өте қатал. Шындығы өмірдің, шындығы ащы, шындығы осы. Келісесің бе? Сенің оларға ренжуге ешқандай хақың жоқ. Жақсы адам ол мамандық емес. Хороший человек это не профессия. Неге адамдар сені қашқақтайды? Сені көбінесе қабылдағысы келмейді. Өйткені ол адамдарға пайда келтіретін бір қажет адамдарға не керек. Сондықтан сен бұл адамдарға, бұл қоғамға не қажет, соны үйренесің, соны әбден шегіне дейін жеткізесің. Болмаса сен кедей, сорлы, жалғыз, ешкімге керегің жоқ адам болып қаласың. Әрине жақындарыңа, анаңа ғана керексің. Бірақ анаңның да, егер сен оның қажетін өтеп, ауырған кезде емдеп, бір жерге апарып, қыдыртып, демалтпасаң, сен көп жағдайда анаңа да керек жоқсың. Ол жайлы мен арғарай қазақтың бір мысалы мен келтіріп берем. Сонымен сен бұл әлемге, адамдарға өте қажет бір машықты, бір білімді, мамандықты үйренесің. Болмаса бұл әлем сенің артыңнан бірақ тебеді. Бұл ащы шындық. Бұл бір қатыгездік, адамгершілікке жатпайтын қылық болып көруі мүмкін, иә? Ал адамгершілік қайда қалды, мейірбандық қайда қалды, махаббат қайда қалды? Әрине, оның бәрі керек. Бірақ оның бәрі адамдар басқа жерден ала алмайтын нәрсесін сенен алғандағы не? Олар маңызды. Олар басқа жерден ала алмайтын нәрсесін сенен алса, соның кейін барып сенен жақсы махаббат, қайырымдылық, мейірімділік ол адамдарға сыйлай алсаң, сол кезде бұл қасиеттер әрине маңызды. Келесі екінші ащы шындық. Сен ол сенің жұмысың. Қазір мен сіздерге атақты американдықтар деген фильмнің бір кішкентай ғана үзіндісін көрсетейін. Осы рөлді керемет ойнаған үшін, бұл жерде қысқа ғана бір эпизодтық рөл ойнаған Алек Болдуинді Оскар сыйлығына ұсынған болатын. Мұқият барлық жантәніңізбен осы қысқа ғана роликті көріп шығыңыз. Поставь кофе на место. Кофе пьет тот, кто продает. Думаешь, я шучу? Я не шучу. Ты Левин? Да. И ты, сукин сын, считаешь себя коммерсантом? Я не буду слушать это дерьмо. Зря, есть хорошая новость. Вы все уволены. А теперь плохая. У вас неделя, чтобы попасть обратно, и время уже пошло. Гонка началась сегодня. Что, стало интересно? Хорошо. Потому что я добавлю к нашему конкурсу пару мелочей. Вы знаете, что первый приз Cadillac Eldorado. Показать второй? Это набор кухонных ножей. Третий приз – увольнение. Если вы упустите наводки и ни черта не сможете продать, то вы ни черта и не стоите, и тогда получайте под зад коленом. Наводки хилы. Наводки хилы. Это ты хил. Я занимаюсь этим 15 лет. Как вас зовут? Пошел нахрен. Вот как меня зовут. Знаешь почему? Потому что ты приехал сюда на корейском драндулете, а я на БМВ за 80 тысяч. Вот как меня зовут. А тебя зовут «Хочу, но не могу». Не можешь продавать? Кишка тонка. Иди домой и плачься жене. Хочешь работать здесь? Продавай. По-твоему, это оскорбление? Тебе так кажется, слякоть, да? Если ты не можешь снести это, как ты снесешь оскорбление от клиентов? Не нравится? Проваливай. Я пожелал бы вам удачи, но вы не знаете, что с ней делать. Отвечаю на твой вопрос. Зачем я здесь? Нич и Мари попросили меня об услуге. Самый лучший услуг будет совет уволить тебя, потому что ты ни черта не стоишь. Бұл қысқа ғана көріністің ұлылығы сонда жатыр. Алек Болдуиннің айтқан жаңа қысқа сөзін тыңдап отырып, біраз адамдар айтады: мынау не деген оңбаған не? Бұлай адамдармен сөйлесуге кім рұқсат берді? Мынандай бастығың болса сұмдық қой. Мынаның аузын қанжалату керек қой мынандай сөз үшін. Мен болсам шыдап отыра алмас едім дейді бір адамдар. Ал екінші адамдар шындығымен мынау шындықты айтып отыр. Ашық шындықты айтып отыр. Сенің қандай адам екенің маңызды емес. Жоспар орындалу керек. Сол кезде ғана сен сияқалыласың. Жаңағы фильмді тағы да артқа айналдырып, тағы да бір санамен қарап көрші. Саған қандай әсер қалдырды? Мына Болдуиннің айтып жатқанын сен бұл кісіге құрметпен қарадың ба? Я, дұрыс айтып жатыр. Шынымен өмірдің ашық шындығы осы. Жоқ болмаса оңбаған, шошқа деп оны балағаттап отырдың ба? Ең маңыздысы осы. Сондықтан жаңа қысқа ғана оның бір әңгімесі үшін оны Оскар сыйлығына ұсынған болатын. Халық ақымақ емес қой. Жаңағы екі көзқарастың айырмашылығы. Сен оған ренжіп боқтап отырсың ба? Жоқ, бұл дұрыс айтып жатыр деп отырсың ба? Сенің өмірде жетістікке жетесің ба? Жоқ, жетпейтін сорлы адам боласың ба? Осыған байланысты. Сенің санаңдағы құндылығыңа байланысты. Атақты «Бойцовский клуб» деген фильмде Тайлер Дерден айтады: сен, ол сенің жұмысың емес дейді. Твоя работа – это не ты сам, как и твои деньги в банке. Бұлар қателеседі. Шындығында да сен, ол сенің жұмысың. Мысалы, Асқар Жұмаділдаевты айтады. Кім дегенде ол? Математик. Мен жиі көрсетіп жүрген Айткен атаны кеше теміржолшы болған, бүгін қызамақ, қияр өсіреді, жылы жайшы деп айтады. Мені, мысалы, Ахметбек кәсіпкер деп таниды. Біреуді атақты хирург, біреуді атақты ұстаз деп таниды. Мықты адамдардың өмірде соның артынан оның кәсібі қоса жүреді. Абайды ақын деп танимыз, Қабанбайды батыр деп танимыз деген сияқты. Сен бұл қоғамға, адамдарға қандай пайда келтіре аласың, ол сол. Сонымен сені қоғам таниды, қоғам қабылдайды, қоғам бағалайды. Келіспеу мүмкін емес. Сондықтан, мысалы, керемет мықты ғалымдарды, мықты мұғалімдерді, мықты құрылысшыларды, дизайнерді басқа жұмыссыз жоқ адамдарға қарағанда әлдеқайда қадірлейді. Кейде қонаққа барған кезде ренжіп жатады. Ана кісі келіп еді, ананы былай күттің, ананы былай күтпедің, оған қарамадың деп. Әркімнің өзінің дәрежесі бар, қоғамнан алатын орны бар. Оған ренжитін адамдар ақмақ деп ойлаймын. Сізге бұл пікір ұнамауы мүмкін. Мысалы, қазір Алматыда күн бұлыңғыр, жаңбыр жауып тұр, ол маған ұнамайды. Бірақ маған ұнамады екен деп бұл табиғат, ауа райы, адамдар, әлем, ғалам өзгеріп кетпейді ғой. Егер сіз мен бәрін ақшаға тіреп қойып отыр, капиталист, кәсіпкер, бизнесмен, бәрін ақшамен өлшейді деп ренжіп отырсаңыз, мен ақша жайлы бір ауыз сөз айттым ба? Осы оңға дейін ақша жайлы бір ауыз сөз болған жоқ. Сіз басқа үлкен бір нәрсені жіберіп алып отырсыз. Ол жайлы. Үшінші ашық шындық, сіздің істейтін нәрселеріңіз міндетті түрде ақша келуге тиіс емес, ол адамдарға бір пайда келуге тиіс. Мен сізге қазір мүлде ақшаның қатынасы жоқ бір мысал келтіріп берейін. Көптеген қазір жігіттер айтады: қызы жоқ, үйленбей жүреді. Неге үйленбейсің десе, айтады: жақсы қыздар жоқ. Қазір. Қыздардың бәрі кейбіне қарайды жігіттердің, қалтасына қарайды, астына мінген көлігіне қарайды. Әрине, айналайын. Бұл қыздарда адамша өмір сүргісі келеді ғой. Дұрыс киінгісі келеді, дұрыс тамақ ішкісі келеді, дұрыс жерде тұрғысы келеді. Ертең баласын дұрыс жерде оқытқысы келеді. Солай ма? Ал айтады, ой, бұрын кезде адамдар адамгершілікке қараушы еді. Совет үкіметі кезінде киімің маңызды емес, астындағы көлігің, сенің ақшаң, табысың маңызды емес, адамгершілігің маңызды дейді. Әрине, адамгершілік керек. Қазақтың даласында бұрын ажырасу болмаған дейміз. Мен шешемнен сұрайтым, тәте, сіздің заманыңызда ажырасу болды ма? Өз мүлде мен естіп көргім жоқпын десем айтады. Бір жағдайды көргім жоқ, бірақ естідім дейді. Бір кеншек, екі-үш баласы бар, күйеуімен ажырасам деген әңгіме шығарып, сонымен сол ауылдың ақсақалдары сол әйелімен сөйлесуге келіпті, ұялтайық деп. Сонымен шай ішіп отырғаннан кейін бір үлкен ақсақал сөз бастады дейді. Ей айналайын қатира, мына күйеуің Қайырғалидың, қарасаң көркіне адамның көзі тояды, нұры жүзінен төгіліп тұрған жігітпен қалай ажырасам деп айтасың дегенде ана келіншек төмен қарап отырып айтты дейді. Әй аталар-ай, оның нұрын табаққа салып жейміз бе деп. Содан кейін ақсақалдар үндей алмай, бір ауыз сөз айта алмай, шай ішіп шығып кеткен екен. Әрине, оның нұрын, оның адамгершілігін, оның тазалығын табаққа салып жеймі? Ана шиеттей балаларға тамақ беру керек қой. Оларға киім керек емес пе? Қонақ келсе, оларға да асып беретін ет керек қой. Ауырса, емделуге ақша керек қой. Солай емес пе? Иә, сен жақсысың. Бірақ сол жақсы қасиетіңді, өзің адалдығыңды әлемге көрсету үшін не істеп жатырсың? Сен жаңағы өзің жақсы көрген қызды бақытты қылу үшін не істей аласың? Иә, сен адалсың, сенің жүрегің таза, ниетің таза, өтірік айтпайсың, ұрлық жасамайсың. Иә. Егер сен осы мен ананы жасамай, мынаны жасамайым деген жаман қасиеттеріңді санаудан ғана тұрсаң, онда ана қызды риза қылатын, оған домбырамен ән айтып беретін, оны шетелге апарып қыдыртатын, ауырса емдететін, жақсы киім алып беретін басқа бір жігіт тұр. Қыз кімді таңдайды? Әрине оны таңдайды. Сен айтасың, енді бұл қазақ қыздардың бәрі осылай, ақшаны ғана көрсету керек дейсің. Сөйтіп, әлі күнге дейін көңілін қалаған қызға сөз айта алмай жүрсің. Солай ма? Баяғыда адуынды бір ана баласы өлген кезде найза алып жауға бармадың, қамшы алып дауға бармадың. Бар екенің еленбей, жоқ екенің білінбей, малдан боғын ғана бөтен болып өмір сүрдің. Қан сасып бір түнектен шығып едің, боқ сасып бір түнекке кетіп бара жатырсың. Қай ерлігіңді айтып жоқтайын деген екен. Қандай ащы сөздер. Сондықтан сен өзіңді бір жақсы жігітпін, адал жігітпін, адамдарға жамандық ойламаймын, ойым пәк, осындай адаммын деп өзіңді санайсың, бірақ та өзіңді өзің жек көресің. Сондықтан үшінші ащы шындық, сен өзіңді түк істемегенің үшін иттің етінен жек көресің. Енді сен ойлап отыруың мүмкін, сонымен не айтпақшысың? Сондықтан мен қыздар мені жақсы көру үшін мен қандай адам болуым керек деген тренингке қатынасуым керекпін ба, кітап оқуым керекпін ба деп. Иә, бірақ бұл кітаптың ең бірінші парағында қыздар жақсы көретін жігіт болу үшін не істеуім керек деген сөздер жазылса, оны оқу керек. Бірақ біз көбінесе бұл қадамды жіберіп аламыз. Мен қалай жақсы жұмыс тапсам, қалай мол ақша тапсам, қалай жақсы бір қызбен достассам деп айтамыз. Оның орнына қалай мен жақсы білім алсам, қандай мен бізді жақсы қасиеттер бойыма сіңірсем, қандай бір нәрсені үйреніп алсам, басқа адамдар мені іздеу үшін. Шіркінай, мына адамды жұмысқа алсам екен, мына адаммен дос болсам екен, шіркінай, мына жігітке мен тұрмысқа шықсам екен дейтіндей, адам қызығатындай қасиетке ие болсам екен деп ойламаймыз. Ең алдымен қандай білім алған кезде, қандай қасиеттерге ие болған кезде, қандай нәрселерді үйреніп алған кезде, мен мол табыс таба аламын. Қай кезде сонда адамдар менің артымнан жүгіретін болады, менімен танысқысы келетін болады, мені жұмысқа алғысы келетін болады деген сұрақты өзімізге қойсақ, сол кезде бізге де атақ та, абырой да, құрмет те, ақша да, денсаулық та бәрі келетін деді. Қалай мен денім сау болып ұзақ өмір сүрсем деп ойлаймыз. Үйтіп емес. uzak ömür sürü için, dinim sağ bolu için, men neni bileyim gerek, ne isteyim gerek, ne işeyim gerek degen sıraktı birinci orunga koygan кезде gane, kalganı özünün öz gane geledi. Köp adamlar bitip oylay, men kalay barımın, solay kabılda. Men kanday bolsam, solay bolup, jaksı kör dep. Eger sütip oylap otursan, қазір мен саған атақты Ресейдің актрисасы Фаина Раневскаяның бір сөзін көрсеткім келеді. Оқып ал. Сонымен менің керемет қабілетім жоқ десең, сен үшін мен бір жақсы жаңалық айтам. Кез келген адам бір нәрсенің соңына түсіп соны көп қайталайтын болса, оның игермейтін нәрсесі жоқ. Адам жасағанда адам жасайды. Мен де осы видеоны түсіру үшін қанша уақыт дайындалғанымды білесің бе? Мысалы мен осы Қазақстанды аралап қазір нейробиология, психологиядан қанша мың адамдарға көмектестім. Бірақ оның алдында менде нейробиология жайлы, психология жайлы мүлде білім жоқ болған. Мен ол жайлы тіпті қарапайым колледжді бітірген жоқпын. Бірақ маған кемінде 10 мың сағат арнау керек болды. Соны Лондонға барып, Энтони Робинстің тренингіне қатынасу. Соны ген оның 30 күндік марафон қатынасу. Оның барлық кітаптарын көзімнің майын табызып отырып оқу. Әлемнің атақты нейробиологы Джо Диспензаның «Сверхъестественный разум» деген кітабын интернетте қарасаң тауып аласың. Кемінде 100 рет оққан шығармын. «Как изменить жизнь за 4 недели» деген кітабын 100-ден астам рет оққан шығармын. Келли Макгонигалдың «Сила воли» деген кітабын, аудиосын бір жыл бойы тыңдадым. Қанша рет оқыдым. Соның арқасында ғана мен бүгін әлемге қажетпін. Мені қазір жақында үлкен бір компания айтады. Аға, Турцияға барайық деп атырмыз. Компанияда 90 адам барайын деп атыр. Біз сізге жолыңызды төлеп берейік, 5 жұлдызды қонақ үйіңізді төлеп берейік. Қанша мақша сұрайсыз бізге 2 күн, 2 күн лекция оқығанға дейді. Олар мені танымайды, менің мына 184 бойым, мына қысық көзім үшін емес, менің білімім үшін. Мен оларға қажетпін. Мен жасағанды сен де жасай аласың, адам жасағанды адам жасайды. Сенің соншама білім алуға, сондай машықтарды үйренуге уақытың жоқ па? Олай болса менің саған 2 жаңалығым бар. Біреу жағымды, біреу жағымсыз. Жағымды жаңалық мүлде қабілеті жоқ деген, тіпті компьютерді ашып көрмеген, телефон ашып көрмеген адамдарды аламанға әкеліп, бойына небір машықтарды үйретіп, үйренбеген үйретіп, үйрен алмаған мәжбүрлеп, кәсіпкер қылып шығарып жатырмыз. Сол кезде менің көзім жетті. Кез келген адам кез келген нәрсені жасай алады. Тек қана үлкен ниеті керек. Мен базарда өмір бойы тәшкейт беріп жүрген адамды алып келіп, кәсіпкер жасай аламын. Жасап та жатырмын. Бұл жағымды жаңалық. Ал енді жағымсыз жаңалық, сенде басқа жол жоқ. Болдуын айтқандай, бұл жерде жұмыс істегің келе ме? Жоспарды орында. Сен өзіңнің өміріңнің қаншама уақытын басқа адамдар дайындап қойған хихи хахап, сайқымазақ өткізіп жатсың. Инстаграмда, ютубта, телевидениеда сен өзіңді өсірмейтін, саған ешқандай бір жаңа машық, жаңа білім бермейтін нәрселерге құртып жатырсың. Ақшаны құртуға болады, ақшаны жұмсауға болады. Құртуға деген өзіңге денсаулығыңды құртатын тәтті тамақтар, түкке тұрмайтын нәрселерді алу. Ал енді жұмсау деген сөз өзіңе пайдалы, бір дамытатын, саған отбасыңа өзіңе табыс әкелетін нәрселерге жұмсау. Жақсы курстарға бару, жақсы бір техника алу, бақша егу деген сияқты. Дән солай уақытты да құртуға болады. Жұмсауға болады. Құртуға деген өзіңді кейін кетіретін, арзан күлкі, миыңды дамытпайтын, уақытты өлтіретін нәрселер. Ал уақытты жұмсау деген сөз өзіңді білімін толықтыратын, сенің машығыңды толықтыратын нәрселер. Егер бұл айтқаным саған ұнамай отырса, егер сен барлық нәрсе адамның ішкі жан дүниесінде, адамның ішкі жан дүниесі қандай болса, ол сондай дейтін сөз сізге ұнайтын болса, онда менің айтатыным келесі ащы шындық, сенің ішкі жан дүниең сені бірденке жасауға итермелесе, мәжбүрлесе ғана маңызды. Сен бір жеміссің. Айталық бұл алмағаштың жемісі. Сені кім екенің сенің сыртынан көрініп тұрады. senin işki oyun, işindeki mıyındağı ne var, işki can dünyanın ne var, o adamdara görünbeydi. Sen sırtqı istep жатқан ісіңмен, әрекетіңмен, нәтижеңмен көрінесің. Алмағаштың қандай екені, ол қиқы жиқы ма, әп-әдемі ма, жоқ аласа ма, биік па, маңызды емес, оның жемісі маңызды, келісесің бе? Ал сенің қандай екенің, ол сенің ішіндегі қи, тыңайтқыш, содан не өсіп шығады? Қандай жемісі өсіп шығады? Сол маңызды. Есік алдына малдың қиын төгеміз, сонген соған қызанақ, қияр, басқа нәрсе егеміз. Ана қидың үстіндесі екен демейміз, ана хош иіс шығып тұрады, соны біз жейміз. Сол арқылы біз пайдаламыз, солай ма? Сол үшін ол алмағаш қадірлі. Сен мысалы өте мейірімді, қайырымды адам болуы мүмкін. Бір жерде бір қайғылы оқиға болып қалды. Бір адамның үйі өртеніп кетті. Сол кезде сен айтуы мүмкін, Алла Тағала көмектесе көр, дұға тілеймін. Менің ниетім дұрыс деп. Сен ең бір ыңғайлы жол тауып алдың. Иә, мен оған дұға тіледім, мен оған ниетім дұрыс, пейілім дұрыс деп. Иә, пейілің маңызды. Бұл жерде дұға көмектесе ме, көмектеспей ме, ол жайлы әңгіме болайын деп жатқан жоқ. Бұл жерде сен үйтіп дұға тілегенше 1.000 теңге салып жібер, 10.000 теңге салып жіберсең тіпті жақсы. 100.000 теңге салсаң, соңында жақсы, керемет адамсың. Ал 1.000.000 теңге тіпті соның үйін салып беретін болсаң, онда сен шынымен қажет адамсың, шынымен керемет адамсың. Сенің ниетің маңызды, ниетіңнен көрі сенің істей алатының, бере алатының одан 100 есе, 10 есе, 1000 есе маңызды. Келісесің бе? Анаң ауырып жатқан кезде, ой анашым, мен сені жақсы көремін, мен сені керемет, пейілім таза, сенің ақ сүтіңді ақтағым келеді деген сөзіңнен сен оған әкеліп берген дәрің, апарып емдеткен емханаңның деңгейі әлдеқайда маңызды. Солай емес па? Бұл ащы болса да шындық қой. Қазір көптеген адам, балалар емдей алмай өліп жатыр. Қоғамымызда, Қазақстан сияқты бай да бақуатты елде, өйткені көп адамдар сырттан ғана тілек тілейді, тілекші, дұға тілейді. Ал егер шынымен барлық адамдар жұмыс істеп, ауруханалар дамып, медицина дамып, ақша көп болатын болса, жаңағы қайтыс болып жатқан, өліп жатқан адамдардың саны әлдеқайда аз болатын еді. Келісесіз ғой. Егер сенің бір досың, болмаса бір қызың үнемі сені сырттан камерамен түсіріп жүрсе, таңертеңнен тұрғаннан кешке ұйқыға кеткенге дейін тура соның өмірін қалай бар солай көрсетсе, ол сені жақсы көрермеді, жоқ бет, шындығын айтшы. Қанша уақытыңды суға ағызып жатырсың? Санаулы күн, санаулы ай, санаулы жыл, санауменен самайлар ағарды күл. Не пайда уақытты санағаннан, алатығын өмірден бағаңды біл. Қанша күнің санап көр, текке кетті. Қанша адамды санап көр, өкпелеттің. Қанша марет адасып адамдықтан, қанша марет ауытқып шетке кеттің. Ал кәнеки санап көр санағышым, бойдан қайтпай тұрғанда санағышың не жақсылық жасады адам саған? Не жақсылық жасадың адам үшін? Мукагали Макатаев. Кереметтей шындықты айтып тұрма, енді өзіңе сырт көзбен қарап көрші. Менің таңертеңнен тұрғаннан кешке дейін істеген ісімді адамдар көріп жүретін болса, бір жасырын камерамен түсіріп жүретін болса, олар мені жақсы көрермеді, мені құрметтермеді. Жеміс бермейтін ағашты түбірінен шауып тастау керек. Адамдар бұндай ашшылықты естуге риза емес. Олар бұдан қашат, жек көре бастайды. 5-ші ащы шындық. Мидің айтылатыны, сенің адамның өзгерісінің бәрі өзіңе сатқындық жасау. Өзің қандайсың, сондай болып өмір сүр. 5 саусақ бірдей емес, әр адам әртүрлі. Сенің атанаңнан берілетін қабілетін қалай бар, солай өмір сүр. Маңдай жазғанды көресің. Енді немене Ахметбек айтты екен деп таңертең тұрып алып жүгіру керек пе? Сол айтты екен деп жанталасып, осы маркетингті оқу керек пе? Е, ол бәрі бай болып кетеді, адам қолынан адам келеді дегенді естіп алып, сенің бәрің кәсіпкер болып кету керек пе? Әркімнің өзінің жолы бар, өзгеріп қаражет емес. Адамдар әртүрлі, маңдайға не жазғанды соны көресің деген сылтауды санаңа ақырын сыбырлап айтып жатыр ма? Айтып жатыр. Негізгі қайғырып, жылап, сықтап жату ыңғайлы. Сенің тәніңе ыңғайлы, сенің миың, сенің жаныңды сақтап қалу үшін сылтау ізде, жада тұр дейді. Өйткені қимылдау, жүгіру, білім алу, даму адамнан үлкен энергия, үлкен қуатты талап етеді. Ал сенің хайуани миыңа оның қажеті жоқ. Және де бұл үлкен батылдықты талап етеді. Одан да диванда жатып алып, компьютердің ар жағында отырып алып, сынау деген қандай жеңіл, қандай қауіпсіз. Анау оңбаған өзінше болып кеше шығып еді, партия ашамын деп. Қане ашқан партияны? Сен алаш, алаш деп едің. Алаш сияқты неге барып түрмеге отырмадың? Неге өлімге бармадың? Мықты болсаң ананы неге істеп тастамадың? Мынаны не істеп тастамадың? Ана айтып жатқан сөзің бәрі былжырақ. Мына жазған кітабың түкке тұрмайды. Мына түсірген видеосын қараш деп сырттай сынап отыру, оны Инстаграмда отырып алып, Фейсбукта отырып алып, боқтау, балағаттау әлдеқайда жеңіл ғой. Содан кейін бітіргеннен кейін бір риза болып тұрып ұйықтайсың. Ал өзің бірдеңке түсіріп, өзің бірдеңке істейін деген кезде сенің қолынан түк келмейтінін сол кезде ғана түсінесің. Сондықтан біреудің істеп жатқан ісіне сын айту, оны балағаттау, оны анау жерге талай жерге апарып тастау өзінің іштеңке істемегеніне бір жақсы себеп. Адамдар бағанағы американец деген кинодағы Алек Болдуин бүйтіп айғайлап жатқан адамдар сияқты бұндай ашшылықты естігісі келмейді, жақтырмайды. Егер сен де солардың қатарынан болсаң, онда ең соңғы 6-шы ащы шындық сенің ішкі жан дүниең, сенің дамуыңа барлық күшімен қарсыласады. Адамның ішкі жан дүниесі, адамның санасы деген керемет нәрсе. Оны тану үшін қашан сенің дамуға қарай бірдеңке өзгерткің келеді, сол кезде ол қалай қарсыласа бастайды, сол кезде оны танисың. Қайталап айтайын, сенің дамуыңа қарсы барлық күшімен қарсыласа бастаған кезде сенің ішкі жан дүниең, сенің санаңның не екенін сол кезде түсінесің, сол кезде танисың. Осы видеоны басынан бастап тыңдап отырған күннің өзінде сенің миың бұны қабылдай алмай, бұны қабылдама деп сенің миың саған шабуыл жасап жатыр. Бұл шабуылдың түрлі түстісі бар. Біріншісі, кез келген сынды оны қорлау деп санау. Сенің миың ол соғырша маған өсіп сөйлейтіне кім? Мына Ахметбек Нурсила өзінше болып, маған зікіндеп жатыр. Оның есесін беру керек деп жатыр. Бір сыныс. Екіншісі, адамның не айтқанын емес, кім айтқанына назар аудару. Білем бұл Нурсиланы. YouTube'да талай видеосын көргім. Оған талай адамдар неше түрлі жаман сөздерді айтқан. Әне жерде ұятқа қалған, жерде былай болған. Өзін жөнде басын. Бізге ақыл айтатындай соғырша кім ол? Жапшай аузыңдары, аржы шары деп айт деп отыр. Миыңның екінші нұсқасы. Миыңның айтатын үшінші нұсқасы, оның сөзінің мәнін емес, қалай айтылғанына назар аудару. Мен бұның сөзінің ішінен адамның намысына тиетін, адамды қорлайтын нәрселерді тауып алам, соңын дәлелдеймін. Бұның еңбегінің бәрін әлі жоққа шығарамын деп сыбырлап жатыр. Соның кейін бұның Инстаграмның астына, YouTube'ның астына, Фейсбуктың астына бұны масқара қылатын сөздер дәлелдеп тұрып жазып бер деп жатыр миың. Мидың 4-ші айтып жатқан кеңесі, нұсқасы, өзіңнің өміріңді өзің сылтау табу. Жарайды, ештеңе құрық қалған жоқ, ол айта береді. Мен әлі осы жолымда жүретін болсам, әйтеуір бірдеңкеге жетем. Бұның айтып отырғанның ар жағында бәрі дұрыс емес. Менің өз жолым бар. Бұл шындық деп айтып отырған шындығына шындық емес деп, сылтау іздеп, сенің жаның сақтап қалғысы келіп отыр. Осылай деп отырған адамдар өздері ештеңе жасамайды. Өйткені олар ойлайды, мен мынау сияқты былжырақ бірдеңкені түсіргенше мен кереметтей бір видео түсіремін. Анау сияқты анандай бір нашар нәрсе жасағанша мен керемет бір нәрсе жасаймын деп аспандағы қазды қуып, қиялдап жүреді. Егер сен ондай адам болсаң, бүгіннен бастап ондай адам болма. Сондай адам болғандықтан сен өзіңді-өзің иттің етінен жек көресің. Өзіне жақсы көретін адамның денесі сымбатты, білімді, денсаулығы мақты, табысы жоғары. Адамдармен қарым-қатынасы жақсы. Біреудің сыртынан бақсып, сөз айта отыруға оның уақыты жоқ. Сондықтан саған дедлайн. Дедлайн деген сөз сенің соңғы нүктең. Міне, 2021 жылдың нағыз жаңа жылы, наурызы басталды. Келесі наурызға дейін сен алдыңа нақты бір міндет қой. Бір 15 кг салмақ тастаймын, kasb bastap keteyim deb emes, naқты bugün nemeni isteysin, qanday bir mashq ürenesin. Ofer jazıp ürenemde bugün bir 15 tapsırsa kelem. Bugün mine tayertengden bastap 3 kilometrden bastap jugure bastayman. Bugün kunimning 3 saatini kitap okuğa arnayman. Bir sport seksiyasına jazıl, bir ən aytıp üren, bir asbapta oynap üren, aytıp birdeme üren. Күн сайын, сәт сайын, уақытыңды құртпай, жұмса, ақшаңды құртпай, жұмса, өзіңді дамытатын, отбасыңды дамытатын, еліңді дамытатын бір нәрсеге жұмса. Бірақ алдымен әлемді өзгертейін деп тырыспа, елімді өзгертейін деп тырыспа, өзіңді ғана өзгертуге тырыс, кішкентай ғана өзіңді. Көптеген жастар келеді, аға, мен Қазақстанды өзгерткім келеді, табысың қанша? 70 мың теңге, 150 мың теңге, болмаса жұмысы жоқ. Айналайын, алдымен сен өзіңе көмектесіп ал. Соның кейін барып елге көмектесесің. Өзің бүгін күніңдің 24 сағаттың қанша уақытын сен ұйқыға жібердің? Қанша сағатын сен дамуға жібердің? Қанша сағатың білім алуға, ары қарай жетілуге кетті? Қанша уақытыңды унитазға ағызып желге шұрып жатырсың? Менің қазір бір курсқа қатынасуға ақшам жоқ дейсің ба? YouTube-қа кір. Не үйренем десең, соның бәрі сол жерде тегін тұр. Тіл үйрен, массаж жасап үйрен, бақша егіп үйрен, дәнекерлеп үйрен, сварка жасап, есік жасып қойып үйрен. Кез келген қарапайым машықты 3 күнде, 5 күнде үйреніп алуға болады. Соның кейін зарлағанды қойып, алға қарай дамы. Сенің жоғалтатын ештеңең жоқ. Ал бұл әлем саған мұқтаж.